Силен фаудандық сотының төрағасы Бақытжан Сатыбалдиев пара алды деген күдікпен қамауға алынды. Облыстық соттың баспасөз өкілі хабарлағандай. Тексер жүргізу барысында судьяның бөлмесінен қаржы полициясы 200 мың теңге көлемінде қаражат анықтапты. Аудандық сот төрағасына Гениат құрылыс фирмасының директорының пара алды деп бүген айып тағылып отыр. Дегенмен күдіктінің қолтаңбасы алынған кезде қамауға алынушының қолынан бояу іздер табылмапты. Облыстық сот аталмыш фирма директорының судьяның бөлмесінде болғандығын мақұлдайды. Бірақ пара алғандығы толық дәлелденген жоқ. В настоящее время проводится служебное расследование. Қазіргі таңда аталмыш іс бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сатыбалдиев өзі берген анықтамасында аталмыш қаражаттың оған қатысы жоқ екендігін атады. Тексер жүргізілетіндігі жөнінде ол бейхабар болған еді. Осыған сүйене отырып, судьяға қысым көрсетіліп, пара алуға мәжбүрлеу әрекетінің болғандығы жөнінде болжамдар жоққа шығарылмай отыр.